Бұл жер қазақ өзіне ғана керек, басқа ұлтқа. Басқа ұлтқа керек жоқ, қазаққа ғана керек. Басқа ұлттар бізде қонақтар, олар бізге қонақтар. Қазақтар, ояныңдар, жерлерін сақтақпалайық, жер сақтақпалайық. Жердің қалай кеткенін білмей қаламыз. Қазірдің өзінде бізде бәрі құрыған, түк жоқ, не армия жоқ, не армия жоқ. Армияның бәрі жүйені ғана қорғап отыр. Армия жоқ бізде қазақ қорғайтын. Қару жарақ та жоқ. Аты міне бомба да жоқ. Түгелін сатып жіберді. Қозғалыңдар. Ояныңдар. Бір-бірден оятыңдар. Намыстарыңды оятыңдар. Жастар қайдасыңдар? Жастардың қолында осының бәрі. Жастар. Болашақ жастардікі. Кейін сұрайды. Кейін сұрайды. Баладарым сұрайды. Немерелерім сұрайды. Не қарап отырдыңдар деп, мына Қытай келмесін. Ата бабам айтқан ғой, қара Қытай қаптамасын. Мы против китайской экспансии. Мы тоже. Осы жер сендерге де керек. Осы жер сендерге, сендер үшін де осы жер керек. Балаларың үшін, немерелер үшін керек. Халық жаққа шығыңдар, халық жаққа шығыңдар. Үлкендерің бәрін халыққа жаққа шығыңдар. Жаңғыз адамды қорғамай. Мен намайыншы. На прямой эфир не выходит. Нет, видео снимаю я. Видите. Прямой эфир не выходит. Все выходят в города, а наши нету. Он казак, өмір бақи жерін бермеген. Біз жаңа өзенді қолдаймыз. Тарихта бұл... Жаңа өзен біздің жүрегіміздегі ең үлкен жара, ең үлкен ауыр қасірет Қазақстан егемендігін алған кезден бастап. Қаншама қазақтарымызды атты. Қазақстан... Жаңа өзенді біз қолдаймыз. Қаңа батыр болдым деген. Сөйлей-сөйлей чешен болдым дейді. Мұна жүйеден қорқа-қорқа батыр болыңдар. Шығыңдар. Бәрің найманың тұқымысындар. Қабанбайдың тұқымысындар осында. Абылай ханың тұқымысындар. Шығыңдар. Құрылтайға келіңдер. Құрылтайға. Құрылтайға талап қоямыз. Біз Өскемен халқы Қытай экспансиясына қарсымыз. Вы же меня знаете? Вы меня все знаете, да, кто Сакимат? Все, да, Бельсума, да? Меня Вовка зовут. Фамилию они знают. Будете восстанавливать литейщики, я соберу подписи и будете восстанавливать за то, что вы меня отправили туда митинговать. Там трава вот так, человеческий рост. Когда-то на этом стадионе в конце 80-х мы, наша команда, три раза стали чемпионами Казахстана. Так что будьте добры, восстановите, чтобы детишки также пошли по нашим стопам и хорошо играли в футбол и представляли Караганду на чемпионате республики. Сделайте вы. Да. Нас предупредили, мы уходим. Аким области керек бізге? Керек кісілерді шақырамыз. Аким области болады ма? Сұрақтар бар? Неге мен құқығым тапталады деген сұрақ бірінші. Конституция неге тапталады деген сұрақ. Конституция жоғары бола тұра. Конституция қарама-қарсы келетін заңдар неге пайда болды? Кімнің құқығын, кімнің мүддесін қорғап жатыр ол? Сондай-сондай сұрақтар бар. Сосын қазақтың жеріне неге Қытай зауыттары салынады? Ол зауыттармен қаншама Қытай келеді елімізге?
Бұл Қытайдың экспансиясын неге солай дабыл қағылады? Мектеп салады. Алматыда бар мектеп. Чисто на китайском языке обучают. Онда сіз бізден бірге болыңыз, қанымызда, топырағында бірміз. Вот, онда вот бірге бәріміз қазақ, кім болса ол болсын, бірге қарсылығымызды білдіру керек. Үндемей ең басты тақырыбымызды айтайық, біз анша қорғау айтсын. Неге жиналдық? В смысле номер? Да, да, давайте. Бүгін біз мынау жамбыл тараз қаласы жамбыл облысы орталығында орталық достық алаңында тұрмыз жиналған мақсатымыз жаңаөзен дегі бейбіт шеруді қолдау мақсатында шықтық біз де қытайдың 55 заводын осы қазақстанға әкелуіне қарсымыз бұл біздің азаматтық борышымыз сондықтан біз айтуды мақсат тұтып отырмыз басқаларыңыз айтам десеңіздер айтыңыздар мен Әміркенов Султан Новый регион газетінің арнайы тілшісімін. Менің есімім Ғалымжан. Жаңаөзендіктерді қолдауға бүгін келіп отырмыз осы жерде. Бүгін 4 сентябрь. Тараз қаласында мына орталық көшіп тұрмыз. Сағат 10:30. Сағат 10:30 уақытында. Жаңаөзендіктер сендерді қолдаймыз. Қытай экспансиясына бізге қарсымыз. Бүкіл қазақ халқы қарсы. Қазақ өзінің тәуелсіздігін сақтап қалу керек. Қазақтар ояныңдар, есімізді жияйық. Көтерілейік. Қытай келмесін. Раушан Иманали, қолөнершілер тобынан келіп отырмын. Біз де сол жаңа өзенде көтерілген азаматтарды қолдаймыз. Қытайдың Қазақстанға келуіне қарсымыз. Саламатсыздар. Мен Естаева Жанат Ақжүн саналар қоғамының жетекшісімін. Жаңа өзен тұрғындарына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Жаңа өзенді қолдаймын деген сөз ол аз деп ойлаймын. Біз Қазақстан жерін қолдау керекпіз ең бірінші. Осы тірлікті бастаған жаңа өзендіктерге үлкен алғыс. Одан кейін кешегі жаңа өзендегі әкімнің айтып жатқан сөзі неге вице-министр Ержановтың сөзімен сәйкес емес? Қытайлар ешқандай завод алып келмейді дейді. Ал Ержанов болса 55 соглашение бар Қытаймен Қазақстанның ортасында машиностроение, химика, фармацевтика, АПК, одан кейін энергетика, нефтегаз, ауыл шаруашылығы деп тұр. Сонда неге әкіммен вице-министрдің сөздері екі бөлек болып тұр? Осы сұраққа әкімдеріңіз жауап бере алады ма? Біздің шыққан мақсатымыз, біз енді бір нәрсені талқандаймын деп шыққан жоқпыз. Бізге билікпен арада пікірталас керек, пікір алмасуымыз керек. Біз өз ойымызды айтуымыз керек. Қазір осы жерден шыққаннан кейін осы жердің биліктің адамдарымен отырып бір жерде диалог жасауымыз керек біз. Арамызда мысалы бұндай мәселелерді билік шеше бермеу керек өзі, халықпен ақылдасу керек. Бола ма, болмай ма? Осыған дейін 1000 завод қосылды, соның бәрі қайда? Неге өнім шықпайды оның? Кім соны қосқан? Осыны неге тексермеске? Неге қаражатты қайтармасқа? Заң жүзінде іс қозғалу керек ол адамдарға. Өйткені ол мемлекеттің қаржысы, халықтың қаржысы. Сондықтан мен айтып отқаным, егер мынау осындай мәселелер көтермесек біз, мынау 55 заводқа біз қарсы болмайтын едік. Осындай егер мынандай мәселелер туындамаса. Назарбаевтың өзі айтқан, государство плохой менеджер деп. Сондықтан біз сенбейміз билік.